Хабарымызды жалғастырамыз. Бейнебақылау камерасы қылмыстың ізін суытпай ашуға себеп. Қызылорда қаласындағы букмекерлік кеңсеге қарақшылық шабуыл жасаған қос күдіктіні ұстауға жедел басқару орталығының қызметкерлері көмектескен. Жыл басынан бері осы орталықтың 40 сақшыларының қатысуымен ондаған қылмыскер тұтқындалды. Мына кадрлар бейне бақылау камерасына іліккен. Түн жарымда қауырт жүрісті қос жігітті жедел басқару орталығында кезекшілікте отырған бақылаушы инспектор Руслан Дәулетов байқап қалады. Оған қаладағы букмекерлік кеңсенің бірін суық қаруланған екі адамның тонап кеткені туралы хабарлама түскендіктен әлгі қараңғы көшелермен бой тасалап бара жатқандарды тексеру үшін әріптестеріне нұсқау береді. Хабарлама түсісімен аумақ шолу барысында мынау мысалы 202-ші бейнебақылау камерасы арқылы автовокзал аумағында жүрген екі күдікті азаматты байқап, сол аумаққа бекітілген 823-ші полиция экипажын жіберіп, жұмыс нәтижесінде екі күдікті азамат ұсталады сол аумақтан. Қарақшылық жасаған екі күдікті жасы 20-ға енді ғана толған жас жеткіншектер екен. Букмекерлік кеңсені тонап, пора-пора ақшаға кенелеміз деп ойлаған болар бәлкім, дилерге пышақ кезеніп, кассадағы бар жоғы 60 000 теңгемен бір дана ұялы телефонды қалтаға басқан олар құқық сақшыларының құрығынан құтылып кете алмады. Қазіргі таңда екі күдікті азамат уақытша ұстау абақтысына оқшауландырылып, оларға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 179-ші бабының 2-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалды. Жалпы жыл басынан бері жедел басқару орталығы арқылы 77 қылмыстың ізі суымай ашылған. Сондай-ақ құқық бұзғандарға қатысты 8131 әкімшілік шара көріліпті. Оның ішінде қаланы ластаушылар мен жол ережесін бұзатын жүргізушілердің үлесі басым. Осы жылда қосымша да 216 камераға тағы да 27 камера қою жоспарлануда. Бізде қазіргі түгел барлығы осы қалашық басқармасының жедел басқару орталығының бейнебақылаушыларының камераларына бекітілген камераларға байланысты бақыланады. Болашақта алдағы уақытта қала орталығында орналасқан учаскелік полиция пункттеріне қосуға сол бағытта жұмыстар атқарылатын болады. Жеңіл жолмен ақша тауып, сайран салу жоспарлары жүзеге аспай қалған қос жеткіншектің болашағы бұлыңғырлау. Олардың қылмысының ауырлығына қарай 7 жылдан 15 жылға дейін темір торға жабу жазасы кесілуі мүмкін. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтманбетов, Қызылорда.